Ассалаумағалейкум, құрметті атыраулықтар, мен өзім атыраудан боламын, осы видеоны мен қатты шығарғым келді, себебі білмеймін, біреулерге қызық болар, біреулерге не болар, я, атыраулықтар өздері білет, бізде екі, жазда екі проблема, ол бізде маса, әрі ыстық, екеуінің де алдын алуға болады, себебі, негізінде Қазақстан бойынша ең ыстық жер Қызылорда, Түркістан, Шымкент деп жатады, бірақ мен сіздерге 7-6 жыл стажы бар, яғни саяхатшы ретінде мен сіздерге айтайын, ең ыстық жер ол Қазақстанда, ол Атырау десем қателеспеймін. Неге десеңіз, Атырауда кешке қарата плюс 35-37 аралығы, кешке ол дегеніміз сағат 7 мен 9-10 аралығы, ойлап қараңыздар, енді мен сіздерге әбетте айтпай-ақ қойын. Атырауда стабильні 41-40 градус жазда. Яғни стабильні дегеніміз, ол ыстықтың алдын алуға болады. Ол үшін істеу керек. Біздерге көп тал егу керек. Көп тал егу үшін істеу керек, ақша керек. Яғни үкімет кішкене Атырауға мән беріп көп тал ексе, оның алдын алуға болады. Яғни көп талдар егу керек деген сияқты. Жайықтың бойында талдар егу керек. Біздің талдарымыз былай айтқан дриш, худой, яғни апарық. Ол үшін көп талдар егу керек, оны қарау керек деген сияқты. Тек қана талдар емес, басқа да қарағаш емес, басқа да неше түрлі талдар егу керек. Қарағайлы деген сияқты. Алматыға ұқсастыру керек. Иә. Енді мен өзім Атырауды жамандап атқан жоқпын, себебі Атырауда 30 жыл тұрдым, 30 жыл мен білем қандай екен, мен әр қалада қыдыруға барғанда анализировать етемін, яғни оның ауа райын, қаласын, көркін, халқын, адамын, қандай қала, ауа райы қандай деген барлық жерге мен беретінмін. Ең ыңғайлы жер жазда тұру ол Петропавлда және Қостанайда жазда, себебі ауа райы өте керемет ол жақта кәдімгі. Одан кейін жазда өте жақсы, ол Ақтауға да баруға болады. Ақтаудың ауа райы керемет, бірақ ыстық жел болып тұрады, бірақ Атырауға ешқайсысы жетпейді. Сонымен құрметті қазақстандықтар, ең ыстық жер ол Қазақстан бойынша Шымкент, Түркістан, Қызылорда емес, ол Атырау. Сонда ескеріп кетейін. Себебі Шымкенттікте тау бар, Шымкентте табиғат бар, Түркістан былай оңтүстікте болғанмен, бірақ Түркістанда ыстық бар, бірақ ол жақта талдарда көп жетеді. Табиғи жер десем қателеспеймін. Бірақ қыста Түркістан ең керемет жер, себебі ауа райы өте қолайлы жер. Енді Ташкентке жақын деген сияқты. Яғни Өзбекстанға. Так, бірінші білесіздер, енді екінші ол маса. Я, Атырауда ең Қазақстан бойынша ең масалы көп жер ол Атырауда. Атыраудың масасы бір ерекшелік, соншалықты ол жүргізбейді адамды. Я, кешке қарады қан, былай айтқанда мүмкін емес кешке қарады. Оған да қайтып, ол да шешілетін проблема. Оған не керек? Қаражат керек. Себебі мен байқадым, Атырауда бір жыл бойы маса болмайтын бар. Жазда бір маса болмайды, таң қаласың, масалар қайда? Қарасаң, үкімет жақсы ақша бөлген, мән берген. Бір жылдар әкім ауысқанда, яғни акимат ауысқанда, бүкіл командамен, онда кейбір әкімде мен білмеймін қандай әкім, себебі масалар өте көп болады. Яғни акиматқа, үкіметке байланысты ауысуына, сондықтан олда да шешілетін проблем. Сондықтан жазда үкімет Атырауға үлкен мән беру керек. Ыстық әрі маса өте шешілетін проблема. Сондықтан, яғни Атырауда жоқ дегенде 500 мыңға жақын халық тұрады Атыраудың өзінде. Себебі бізде иммиграциялар көп, американдықтар, түріктер, өзбектер, қарақалпақтар. Өзінің халқы 290 мың ресми түрде, ал ресми емес тіркелмегенде мен сіздерге айтпай қойын, халық Атырау енді білесіздер, ең ақшалы жер. Біздің ол бір айтқанда бір өзіміздің бір Біріккен Араб Әмірліктеріміз өзіміздің, яғни ақшалы жер деген сияқты. Атыраулықтар, менімен келіссеңіздер, егер қарасаңыздар, біліп жүремін, жазыңыздар, лайк басыңыздар.